Кезек Ғалия Тынбаева келді, тіпті жақсы. Бірден өзіміздің спортшының өнерін тамашалайтын боламыз. Ғалия Тынбаева көк дзюдоги, қарсыласы Испания өкілі Лапорта Комас Мирея. Бұл 48 келіге дейінгі салмақ дәрежесі екен, естеріңізге сала отырайын. Бұл салмақта Тынбаеваға күресті айтпақшы. Басқа қазақстан спортшылар қатыспаған болатын. Мирея Лапуэрта назарларыңызда. Бұл спортшы жарыс жолының екінші айналымына шықты. Бразилиялық Феррейра Наташаны ұтты. Одан кейін Курбонова Халима Джоннан басым түсті. Халима Джон ұтылып қалып кешіңіздер. Ұтылып қалып Жбаныш белдесуінде жекелеген бейтарап атлеттер командасының өкілі Семигаленова Юлия ұтылды. Юлияны ұтып міне Жбаныш белдесуіне жолдама алып отыр. Ал Ғалия Тынбаева керісінше сәтті бастаған еді. Жартылай финалға дейін сүрінбей жетті спортшымыз. Алғашқы айналымда Сергей Валин ұтты. Жоқ. Жақсы бастап отыр қазақстандық спортшы. Ал қазір партерде қарымта әдіс қолданып отырса дәрине испан спортшыларының енді Невазадағы күресін білесіздер. Қазір мына тұстан аяқты шығарып алса қыспақтан иә мүмкіншілік болады, бірақ қарсыласын орап байлап жатып алды, уақыт созып иә барлығы дұрыс. Бұл жерде ешқандай бір тәуекел жасаудың қажеті жоқ. Сергей Валин ұтты, кешіңіздер, Алинаны ұтты. Одан кейін барып Клемент Меланиді ұтты, бұл француз спортшысы. Одан кейін бразилиялық Лима Амандадан басым түссе, Ғалия жартылай финалда өкінішке қарай кәріс палуаны Ли Хьюкионқа ұтылған еді. Міне осылайша қола медальді сарапқа салуға мүмкіншілік алып отыр Лапуэрта Комас. Сәл денелі көрінеді. Екеуінің де жасы 24-те айтпақшы. Гранд-слэм турнирлерінде 4-1-де. Ой, бар! Бұл япон ғой, иә! Тамаша! Қарымта әдіс Ғалия Тынбаеваның орындауында. Керемет. Тіпті керек десең қазір Асай Комиді жасап тастауға болар еді, бірақ рефери көрсетіп отыр. Ары қарай шабуылды жалғастырудың қажеті жоқ екен.